Қазақстанда саяси қудалау жоқ. Бүгін республика президенті Нұрсұлтан Назарбаев ағылшын журналистердің адам құқығына қатысты сауалдарына осылай деп жауап берді. Адам құқығы мен бостандығы мәселесіне келер болсақ, Қазақстан негізгі құқықтарды сақтайды деп есептеймін. Бізде ашық, еркін және үміткерлерге тең мүмкіндік беретін президент сайлауы. Парламентте 3 саяси партия бар. Оппозицияда жұмыс істеп жатыр. Қазақстанда 3000 бақ тіркелген, оның ішінде шетелдік ақпарат көздері бар. Бізде саяси қудалау жоқ, сіздер айтқандай. Егер бұл кімде-кім қудалаумен түрмеде болса, олардың есімдерін атаңыздар. Бұл жалпылама әңгіме. Оппозициялық саясаткер Владимир Козлов, ақын Арон Атабек, Жаңаөзен ісі бойынша сотталғандар. Қазақстанда қудаланып, түрмеге түскендер тізімін осылай ұзақ жалғастыра беруге болады дейді саясаткер Әміржан Қосанов. Өкінішке орай ондай адамдар бар, және де біз көбінесе мына орталықтағы адамдарды айтамыз. Аудан, облыс, ауыл деңгейінде жергілікті жемқорлықпен, әділетсіздікпен күресіп жүрген журналистер бар, қоғам қайраткерлері бар, олар да сотталып жатыр. Егер де ондай тізім жасайтын болса, менше оған біраз әсіресе жергілікті жердегі адамдар кіреді. Сондықтан біз ол саяси қудалауға мына партиялардың тіркелмеуін жатқызуымыз керек. Қазақстандық адам құқын қорғаушылар ұлт лидерінің азаматтар бостандығына қатысты айтқандарымен келіспейді. Халықтың дауыс беру, ой еркіндігімен шерулерге шығу құқықтары өрескел бұзылып келеді. Түрмелерді азаптауға тап болып, соттың әділетсіз шешіміне ұрынғандар тіпті көп. Мәселен, биылдың өзінде елде әділетсіздікке ұшырап, 8 адам Біріккен Ұлттар ұйымына шағымданған. Надо различать немного. Бұл жерде теория мен практиканы айыра білу керек. Яғни теория жүзінде алар болсақ, бізде ата заңды кейбір құқықтар берілген. Алайда практикаға келгенде бұл баптар аса орындалмайды. Мысал үшін сайлау құқығынан бастап наразылық шараларына шығуға дейін. Бұл туралы біз жиі айтамыз, алайда үкімет басқа пікірде. Посмотрите, как происходит на самом деле, начиная то, что вы говорили, именно право на свободу и выбор. Нұрсұлтан Назарбаев ағылшын журналистері сауалдарына Ұлыбритания премьерімен кездесуден соң жауап берген еді. Дэвид Кэмерон Қазақстанға жасаған сапарында республикадағы адам құқығы мәселесін көтереді деп хабарланған еді.